Қайырлы күн достар, сіздермен бірге Айғаным. Бүгін мен сіздерге 30 минутта дайын болатын өте қарапайым пирогтың рецептін ұсынамын. Құрамы өте қолжетімді. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар достар. Пирогқа керек заттар тізімін мен төменге описанияға қалдырамын. Ең алдымен ыдысымызға 3 жұмыртқамызды салып, үстіне қант саламыз. Қантымыз ерігенше жақсылап 2-3 минут миксермен жақсылап араластырып аламыз. Ванилин қосамыз. Одан кейін үстіне сүтті және де ерітілген сары майымызды құйып, миксермен тағы да жақсылап араластырып аламыз. 1 шай қасық сода саламыз. Үстіне онда електен өткізіп саламыз. Міндетті түрде онда електен өткізу керек. Міне біздің пирогымыздың қамыры дайын. Мен алдын ала пирог пісіретін форманы сары маймен майлап алдым. Қызып тұрған пешке 25-30 минутқа салып пісіріп аламыз. Достар, біздің пирогымыз міне дайын болды. Осылай формадан шығарып аламыз. Мен бетіне сгущенка жағып, үстіне какаоны електен өткізіп септім. Бұл міндетті емес. Ештеңке жақпасаңыздар да пирог өте дәмді әрі жұмсақ болып шығады. Пирог өте жұмсақ кесіліп жатыр. Бұл пирог сіздердің отбасыңызға ұнайтынына сенімдімін. Міндетті түрде жасап көріңіздер достар. Менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Айғаным. Сау болыңыздар.